Hello everyone. Today we will discuss your test. So there are 4 texts and 20 questions. Let's start. First of all, first text is about a letter of complaint to a hotel. Шағым хаты, қонақ үйге шағым хат жазу. Шағымдану яғни. As you read, there are 6 questions. First of all, what is the overall tone of this letter? Бұл хаттың қандай тонда жазылған? Яғни қандай көңіл күйді білдіреді деп сұрап тұр. First, formal and expressing dissatisfaction, angry and entreating, friendly and informal, confused and sad. Let's find from the text. As you read, its letter is formal and the writer has written in the formal way. Яғни бұл жердегі хатты жазушы өзінің көңілі толмағандығын туралы жазған. Яғни формальды түрде, бұл формальды түрде және өзінің көңілі толмайтындығы туралы айтып өткен. Next question, which problem wasn't mentioned? Wasn't. Яғни мәтінде осы төртеуінің қайсысы проблема мәтінде көрсетілмеген. First, too much noise from the hotel bar, cold food in the restaurant, air conditioning not working, room not properly cleaned. Okay, let's answer. Air condition, кондиционердің бұзылғандығы туралы айтылған. Бөлменің таза болмағандығы туралы айтылған. Және қонақ үйдің барындағы қатты дыбыстың шығуы, шум туралы айтылған. Сонда бұнда белгіленбеген нәрсе бізде cold food in the restaurant. Яғни мәтінде қонақ үйдің салқындап қалған тағамдары туралы айтылмаған. Next question, what happened when the writer reported the broken air conditioning? Жазып отырған адам бөлмесіндегі кондиционердің бұзылғандығын ресепшнға ескерткенде, хабар бергенде, олар қандай әрекет жасады, не болды? So let's start from the text. I reported, second problem is the air conditioning unit in the room was broken. I reported this to reception desk immediately, but nothing was done about it during my entire stay. Яғни, ол қонақ үйде болғанда ешқандай өзгеріс жасамады. The staff took no action. Яғни қонақ үйден ешқандай әрекет болмады. So, fourth question, what was the issue with the hotel bar? Қонақ үй барында қандай проблема болды? Issue бізде проблема. Drinks were expensive. Сусындар өте қымбат болды. It closed too early.
бар ерте жабылып қалды. Music was too loud late at night. Музыканың дауысы түнде өте қатты шығып тұрды. Staff were rude. Стафтағы адамдар, яғни қызметкерлер, rude дөрекі болды дейді. Текст бойынша, according to the text, the noise from the hotel bar on the ground floor was far too loud. Яғни, on both Friday and Saturday night, бейсенбі, жұма және сенбі күндері кеште музыканың шығу дауысы түнгі 2-ге дейін жалғасты. Және бұл адамдардың, яғни точнее өзінің дұрыс ұйықтай алмауына әсер етті. Ұйықтау мүмкін емес деді. Making it impossible to get a good night's sleep. So right variant is music was too loud late at night before 2 a.m. What compensation does the writer request? Қандай өтемақы жазушы ұсынды, яғни өзінің көңілі шағымында қанша суманы қайтарып алуды ол сұрады. A free stay next time, a 50% refund, an apology, a full refund. Келесі келгенде тегін орналасу, 50% өтемақыны қайтару, өтемақының 50%-ын қайтару, кешірім сұрау немесе төлемді толығымен қайтару. The writer wanted, I would like to request a partial refund of 50% for my stay. Яғни ол өзінің өтемақысының 50%-ын қайтаруды ұсынды. Өйткені қонақ үйдің 4 жұлдызды қонақ үй оның көңілінен шықпады. B variant is right. And last one, 6. How does the writer describe the hotel staff? Жазушы қонақ үй қызметкерлерін қалай сипаттады? According to the text, I did complain to the staff at the reception desk about these issues, but they seemed unable or unwilling to help. Яғни, олар көмектеспейтін, дұрыс қызмет көрсете алмайтын қызметкерлер ретінде сипатталды. Қонақ үйге орналасқан адамдарға олар дұрыс қызмет көрсете алмады. So, second text is the unsolved mystery of D.B. Cooper. D.B. Cooper'дің шешілмеген құпия оқиғасы. As you read the text, there are 6 questions. How did Cooper first inform the crew that he was hijacking the plane? Cooper өзінің crew кабинаны, экипажды басып алғанын қалай хабарлады? So let's find from the text. On November 24th, 1971, a white man bought a plane ticket in Portland, Oregon. He used the name Dan Cooper, and he has since become a legend in American crime history. While the plane was flying towards Seattle,
Cooper gave a note to a member of the cabin crew. Ұшақ Ситлға қарай ұшып бара жатқанда Купер экипаж мүшесіне белгі берді. The note said that he had a bomb in his briefcase. He was hijacking the plane. Оның портфелінде бомба бар екендігі туралы айтылды, және ол ұшақты басып алатындығын айтты. So right variant is he passed the message to the flight attendant. Бортсерікке хабарлады. Ол хабарламаны бортсерік арқылы жеткізді. Next question. What did Cooper do when the plane landed in Seattle? Cooper ұшақ Ситлға қонғанда қандай әрекет жасады? So let's find from the text. When the plane landed in Seattle, he exchanged the 36 passengers for the money and the parachutes. Ол адамдарды ұшақ жерге қонғанда ол 36 жолаушыны ақшаға айырбастады және 4 парашютпен ақшаға айырбастады. So right variant is he exchanged passengers for the ransom. Жолаушыларды ақшаға айырбастады. Next question. What were the weather conditions when Cooper jumped? Cooper парашютпен секіргенде қандай ауа райы болған болатын? While the plane was flying over a dark, stormy and remote forest area between Seattle and Reno, Cooper did something incredible. The weather was dark, stormy, and remote. Right variant is B. Next, what happened during the FBI investigation? ФБР тергеуі кезінде қандай оқиға болды? So the FBI immediately started one of the biggest investigations in its history. They searched the forest area, but they found no sign of Cooper or his parachute. яғни the only piece of evidence ever discovered was a small amount of the ransom money found a young boy on a riverbank in 1980. Яғни олар жай ғана аз ғана бірнеше айғақтар күдікті адамдар болды, күдіктілерді тапты, бірақ нақты айғақ дәлел табылған жоқ. They found many suspects, but no proof of Cooper. Көп күдіктілер табылғанмен, бірақ нақты дәлел жоқ. 11. What was the only real evidence ever found? Табылған жалғыз дәлел не болды? The only piece of evidence ever discovered was a small amount of the ransom money. A small ransom money. A small amount of ransom money. Ақшаның жарты бөлігі. Sum of stolen cash. Ұрланған ақшаның бөлігі. What is the final status of the
D.B. Cooper case. Купер ісінің соңғы мәртебесі қалай болды? Яғни бұл іс қалай аяқталды? Did Cooper survive the jump? Nobody knows for sure. After 45 years, the FBI officially closed the case in 2016, leaving the mystery of D.B. Cooper unsolved forever. 45 жыл өткеннен кейін ФБР ресми түрде бұл оқиғаны 2016 жылы жауып, Купердің мәңгілік шешілмеген оқиғасы ретінде жабады. So right variant is it remains unsolved and officially closed. Ол шешілмеген проблема және формальды түрде, яғни ресми түрде жабылған оқиға. Okay, our next text is The Man Who Bought an Island. Аралды сатып алған ер кісінің оқиғасы. So, let's answer the questions. 13. What was the condition of Moyen Island when Brandon bought it? Brandon аралды сатып алған кезде Moyen қандай жағдайда болды? Empty and covered with wild plants. Бос және жабайы өсімдіктер басқан. A beautiful natural park. Әдемі табиғи парк. A popular tourist area. Танымал туристік алаң, аймақ. A busy fishing island. Қайнаған балықшы аралы. So let's find from the text. A British man named Brendan Grimshaw did something different. He purchased a small remote island in the Seychelles for just $800. The island called Moyen was completely abandoned and overgrown with bushes. Яғни бұл арал, Moyen деп аталған арал, толығымен тастанды, яғни бұталар, жабайы өсімдіктер қаптап өсіп кеткен арал болатын. So right variant is empty and covered with wild plants. Next, what was one of Brandon's greatest conservation successes? Brandonның табиғатты қорғаудағы ең үлкен жетістіктерінің бірі қандай болды? So let's find from the text. One of his greatest successes was reintroducing the giant algebra tortoise. Оның ең үлкен жетістігі ол bringing back giant tortoise. Ол үлкен алып тасбақаларды қайтарғаны оның үлкен жетістігі болды. Next, why did Brandon refuse to sell the island? Неліктен Brandon аралды сатуға қарсы болды? Because when he arrived, there were none, but now over 100 live freely on the island. Developers once offered him $50 million for Moyen, but Brandon refused. He said, if I told this island, the new owners would build a big luxury hotel and the paradise will be lost. Оған ұсынушылар, оған кәсіпкерлер $50 миллион ұсынған болатын осы Moyen аралы үшін, бірақ ол бас тартты.
Себебі, егер мен бұл аралды сатсам, жаңа иелер мұнда керемет отельдер соғып, инфраструктура дамып, ондағы табиғат жойыла бастайды дейді. Яғни ол табиғатты сақтап қалғысы келді. He wanted to protect nature. Ол табиғатты қорғағысы келді. And last question, how many trees did Brandon and his helper plant? Оның Brandon мен оның көмекшісі шамамен қанша ағаш екті? According to the text, they planted over 1,600 trees and created 4.7 kilometers of nature trails. So right variant is more than 16,000. What is Brandon Grimshaw's legacy? Brandonның мұрасы не болды? He made the island in a national park. He became a rich developer. He built hotels on the island. He moved back to Britain. Okay. Before he died in 2012, Brandon made an agreement with the Seychelles government to make Moyen a national park. His legacy is that Moyen Island is now protected forever, where nature, not money, is the most important thing. Яғни, Брендон қайтыс болғанға дейін ол келісім жасаған болатын, келісім жасап, Моен аралының ұлттық паркке айналатындығы туралы. Яғни, оның мұрасы осы парктың қорғалуы, мәңгілікке сақталуы, табиғаттың мәңгілік сақталуы. So right variant is he made the island as a national park. And our last text is about my father's unusual job. Менің әкемнің ерекше жұмысы. There are only 3 questions. Why does a father wear a special suit? This text is about a beekeeper, about bees. Онда аралар бала арасымен жұмыс жасайтын адам туралы айтылған. So first 18th, why does a father wear a special suit? Неліктен әкесі арнайы киім киеді? Яғни бала арасымен жұмыс жасайтын адамдар өздерінің үстіне арнайы киім киеді. When he works with the bees, арамен жұмыс жасағанда, he wears a white suit and a veil to protect himself from stings. Яғни өздерінің араның шағуынан қорғайтын киім киеді. Қорғау үшін, яғни to protect from bee stings. Араның шағуынан қорғау үшін. When does he collect the honey? Олар балды қай уақытта жинайды? Яғни қашан жинайды? According to the text, in the late summer, he collects the honey using smoke to calm the bees. Кеш жазда олар, яғни жаздың сонына қарай олар араларды түтінмен тыныштандырады да балын жинайды. The fresh honey is sweet and golden. Жаңа бал тәтті әрі алтын түстес жарқырап көрінеді. On Saturdays he sells the jars
at a local farmers market. Сенбі күндері ол осы араны банкаға құйып, жергілікті фермерлердің маркетіне сатады. My father is patient and says it's important to help the bees because they are important for nature. Менің әкем өте сабырлы және ол айтады, араларға көмектесу өте маңызды, себебі олар табиғаттың маңызды бөлігі дейді. Табиғат үшін өте маңызды. And our last question is about in late summer. How does the writer feel about their father's job? Ол әкесінің жұмысы туралы қандай сезімде, қандай пікір білдірді? I'm proud of my dad and love eating his delicious honey on toast. Мен өте мақтанамын, әкеммен өте мақтанамын, және оның өте дәмді тост, нанға жағылған балын жегенді қатты ұнатамын. Мақтанамын. So, біз талдаудың соңына жеттік. Осы аптадағы талдауды көріп оқушылар өздерінің нұсқаларын тексереміз. Then I will send you new words. Okay, goodbye. See you.